Сәлем достар, мен бүгін Тока Бока ойнайтын боламын. Сіздермен бірге мен Жәудір. Ал кеттік, бастаймыз. Қыздар, ұлдар, қараңдаршы ананың киімін. Я, мынаны мен сабақ математикамды оқиын. Қыздар, ұлдар, қараңдаршы мынаның киімін. Я, қараңдаршы. Я, мынандай киім кием екен. Ту, мен нем түсіп қалды ғой. Анан қараңдаршы, бұл жерде тек қана байдың қыздары ғана оқиды ғой, балалар ғана. Я, соны айтам да, нағып келген деймін да. Ей, қыз, бері келші. Мен ба? Я да. Не болды? Сен байдың қызы, балалар оқитын жерден нағып жүрсің. Мен өз бөліміммен түстім. Я, сен өз біліммен түспісің. Бұл жерде байдың балалары ғана оқиды, білесің ба? А то что бұл жерде біз баймыз. Сен сияқты мынаның үстін қарашы, үстінде киімің жоқ қой, бас киімің жоқ па басқа? Менің киім сатып алуға уақытым жоқ. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Маған бір кофе бере саласыз ба? Аха, мынаңыз. Көп рахмет. Уайымдамаңыздар, Каспий кодпен төлеп қойды десең. Ақшасын беріп қойдым. Жарайды, балалар, сабақты бастайық. Мына жазуды барлығымыз білеміз. Бұны барлығы ақиқатпен істеп, сөйтіп жазып беріңдер. Жарайды, апай, мына есепті кім біледі? 2 көбейту 2 тең қанша болады, кім біледі? Жоғарыда отқан қыз, сен ең бірінші келші бері. Жарайды, әпкей. Жарайды, бұл бізде 6 болады. Қайдағы 6? Бар, отыр орныңа, дұрыс емес. Жарайды. 2 қосу бұл бізде қанша болады екен? Жарайды, апай, мен білем. 2 қосу ол 4 болады. Дұрыс, орныңа отыр. Сен сабақ білесің бе өзі? Білмеймін, апай. Сабақты оқы дұрыстап. Әйтпесе нақ келдің бұл жатақханаға. Мектепке. Сабақ біткеннен кейін. Балалар, сабақ бітті. Бітті ме, әпкей? Жарайды, мен кеттім. Ет, жүріңдерші ананың артынан екеуміз ерейік та.